Енді келін өзіңіздің жетіскенлікке жетісу сұлары хақында бізді тамашалап отырған жасыларға қандай да бір ілхам бағышлаушы сөздеріңіз болса айтып өтсеңіз. Сөз марқұмат. Енді мен ондай дәрежеге жетпедім. Енді жасыларға не беретіндей, не дейді, мотивация дейді ғой, сондай беретін дәрежеге жетпедім деп ойлаймын өзім. Бірақ жасыларға айтып өтетінім, уақытында істеген минуттың бір өмір жемісі болады. Соның үшін ұстазларыңызды уақытында айтқанын қылып, уақытында істеген жақсы қандай сатты. Жақсы, енді Қалыбек, кем сізден естек? Мотивация болатын болса, сол ұстазларымыздың беріп жатқан тәлімдерін уақытында алып қалу керек. Себебі мәңгілік ұстаздар болмайды. Уақытында сол сабақтарды алып, уақытында тапсырмаларды істеп, нетсеңіз нәтижесі мол болады деп ойлаймын. Жасур, енді кейін сізден басталсақ, бәрібір мәдениет тарау инсаналары болғаннан кейін ол социал тармақтарға қандай да бір дәрежеде көбірек уақыт ажату керек деп ойлаймын. Біздер енді халыққа тану үшін деймін, не дейді, сондай Инстаграм нелерге сол видеоларымызды, өзіміздің қоса айтқан видеоларымызды сондай көрсетулерде сондай шыққанларымызды постоянно сол қоямыз Инстаграм нелерге. Уақытында салып барамыз. Уақытында салып барамыз. Демек, жада жақсы, мәдениет тарауында қандай да бір жетіскенлікке жетісу үшін социал тармақтарда актив болудың да қандай да бір жерде пайдасы бар. Енді Қалыбек, сіз қалай? Күніне қанша уақыт ажыратасыз социал тармақтарға? Күніге енді мәселен қолымызды да кіріп жатырмыз. Енді қазіргі күнде сол магистратура оқып жатқан болсақ, бұл тапсырма жүрді көп. Сол тапсырмаларды уақытында істеп болып, сол үйге барып, сол шай тамақтарды жеп болып, бірақ аз уақыт азатамыз бәрібір, керек бәрібір ұзатылар. Жетіскенліктерімізді, дипломымызды, сол жастарға не болсын, үлгі болсын ретінде көріп, көрсетейік сол халыққа, халық жастарымыздан біздердің келешек жастары көрсін, мынандай адамы бар екен ғой, талпынатқан екен ғой деп соның арқасында. Енді біздердің көрсетуіміздің мақсаты да сол жастарға өзінің қатарындағы жетіскенлікке жетісіп жатырған харекеттегі жастарды көрсетіп, солардан кіттай болса да үлгі алу мақсатында, үлгі беру мақсатында осы көрсетуімізді эфирге беріп барамыз. Енді har bir adamın kelajakka qanday da bir maqsadi bo'ladi. Ya'ni bizning ko'rsatuvimizda mehmonda bo'lgan insonlarda O'zbekistonga qanday da bir yangilik olib keladigan yoshlarni chaqiramizda. Endi keling, sizlar kelajakda O'zbekistonga qanday, O'zbekistonga ya'ni Qoraqalpog'istonga qanday yangiliklarni olib kelasiz? Osha o'zimizning tarovimiz bo'yicha yilida Xudo xolasa ko'p yetishkanliklarga erishamiz deb o'ylaymiz. Ham o'zimizdan Xudo xolasa o'zimizga o'xshagan shogirdlarni bizlardan o'tadigan darajada шәкіртлер тәйірлауға әрекет етеміз. Қалыбек? Сол алдағы мақсаттарымыз сол менің өзімнің журналистім сол мүлде эстрада болғандықтан қазіргі күнде расын айтқанда мүлде қосқа онша көп этабар берілмей жатыр. Себебі көбінесе эстрада сол заманауи қосқа болып кетті. Расын айтқанда сол мүлде қосықты елеі қайтадан сол өз кеміне келтіріп дұрыс үйреніп, дұрыс айтылып, келесі жасларға қандай қалпында болса, сондай қалпында алып келсең, бұл жақсы деп ойлаймын. Көбінесе мүлде қосықтарды жақсы естіп, айтылардың ырғаққа бай. Біз қарабақлар сахара бөбелері деп құрдаңыз айтпаған. Қарабақлардың дауыстарын, өзгеше дауыстары, қос айтылу жолдары бар. 99% минет дейді ма? Сол айтқандай жақсы тайырланып, мүлде қосықтарды естісе көбірек айтса, қазіргі сол оқушыларымыз, шәкіртлеріміз бар мүлде қосықта айтып жүрген. Соларды сол үйреніп, үйретіп, соларға конкурстар тауып беріп, қазіргі күнде сондай. Жақсы, демек халқымызға сол мүлде қосық тарауын елде рауажландыру келешекте мақсатыңыз. Жақсы, енді 5 жыл алдыңғы нәтижелеріңізді, жетіскенліктеріңізді айтып өттіңіз де осы кезге дейін қарекетіңіз. Енді 5 жыл алдыңға көз тастайтын болсақ та, өзіңізді 5 жылдан кейін қалай көз алдыңызға келтіресіз? Менің мақсатым сол өзім опера тарауы деп айта алмаймын, енді тәуелсіздігіммен де. Сол менің ең алдағы қалған мақсатым сол театрда мұз драма дейміз ғой. Сол спектакльде өзім бір жеке қосық атқарып шыққым келеді. Сол Құдай қаласа соны атырсын. Демек 5 жылдан кейін сізді сол театрларда, сахналарда өзіңіз авторский жаңағыдай опералық шығармаларды атқарып шығасыз 5 жылдан кейін. Жақсы, енді Қалыбек, сіз өзіңізді қалай көз алдыңызға келтіресіз? Өзімді сол келешекте көрерім.
жақсы бір педагог бірінші нәубетте. Сол педагог болып көрген болсам, екінші нәубетте сол өзімнің тарауым бойынша сол мүлде эстрада қосықшысы болып, сол өзімнің авторский қосықларымды сол халыққа нәм етсем, жақсы-жақсы қосықларды халыққа нәм етсем, халық оны жақсы қабылдайды. Сол үшін бір қосық бірден шығып кете бермейді. Бұл қосықтың шығуы ілхам ешқа бағышланады. Бір қосықты жақсап шығарсаң, кеміне келтіріп, халыққа ұнайды. Сол үшін қосықтарды халыққа нәм етсек, концерттер берсек, сол ұстазымызға ерісіп, алдағы мақсатымыз сол. Жақсы, демек 5 жылдан кейін өзіңіздің жеке концертіңізді, жеке бірқанша қосықларыңызды шығарған инсан есебінде көресіз өзіңіз. Енді сол 5 жылдан кейінгі нәтижеге ерісу үшін қазіргі кезде істеп отырған нәтиже, қазіргі күнде істеп отырған әрекетлеріңіз сол кезде нәтижеге ерісу үшін жеткілікті деп ойлайсыз ба? Яқ, меніңше бұл жетістіктер жетпейді деп ойлаймын. Себебі біздер өзіміз еледе көбірек істеуіміз керек, өздеріміздің үстімізде сол ұстазларымыздан көп, не дейді, көп білім алып дегендей соларды істеуіміз керек. Жүре жақсы. Халқымызда әжайып сөздер, білгенің бір тоғыз болса, білмегенің 99 дегендей, әлі білмеген затларыңыз көп, оларды үйреніңіз керек. Аха, жүре жақсы. Қалибек, сізде не, қазіргі күндегі істеп отырған әрекетіңіз жеткілікті ма? Жеткілікті емес деп ойлаймыз, себебі еледе үйренетін затларымыз жерде көп. Бұл үйренетін затларымыз ешқашан тоқтап қалмайды. Білмеген затларымызды үйренеміз, білген затларымызды ізімізге оқушыларымызға, шәкірттерімізге береміз. Қазіргі күнде де біз тоқтап отырғанымыз жоқ. Сол жас болмастан қарамастан, сол елде халық ітібарына түспесек те, бір кішігірім түсу мақсатында сол авторский қосқарды істеп, халыққа аз екен ұнам етіп отырмыз қазіргі күнде. Жүре жақсы. Енді жаңа өзіңіз жоғарыда айтып өттіңіз да, сол жеке қосықларды шығарсам, қамзе бүгінгі күнде хабарымыз бар, бір қанша авторский өзіңіздің қосықларыңыз шыққан. Келің солар хақында айтып өтсеңіз. Өзім қосықларым хақында айтып өтетін болсам, өзіміз эстрада жөнелісінде болғаннан кейін бәрібір тартады. Сол Жорамыз Шырас Пралиевпен біргелікте ұстазым сол Қуаныш Мадринов, сол Ойладың ба атлы, Еркегүлім атлы қосықларды істегенбіз. Жақсы, Қалибек, сізде не? Менде де сол эстрада жүйесінен бәрібір халық қазіргі соны талап етіп отқан болғаннан кейін эстрада қосықтарымыздан шығып жатып, мүлде қосықтарымыздан бар. Бұл жерде ұстазымыз сол Қуат Аметов ұстазымыз, Қарабақ эстрада жұлдызы, һәм де сол Әлін Жүрчек ағамыз ұстазымыз сол Әділ аға Темірбаевпен бірге, һәм де сол бірінші атам дедім ғой, ұстазым Нәжімеден Мұхамедиевтің қосықтарынан қалемінен дөрелген қосықтарды әнәм етіп отырмыз. Жақсы. Енді көрсетуіңізге ажыратылған уақытта осы жұмаға жетіп бармақта. Сізден енді ұсыншама дәрежеге халқымызда сіздердей, яғни ұсындай талапшаң жастар болғанына біз жүрді қуаншылымыз. Енді келін көрсетуіңіз бүгін айтқаныңызда байрам саны болғанлығы себепті халқымызға өзіңіздің тілекіңізді айтып өтсеңіз. Мархамат Жасур. Құрметті халқымызға жаңа жыл мол ырысқы несібе, суымыз мол болсын, еліміз тыныш болсын. Көркем өнер тарауындағы жораларыма табыстар тілеймін. Жақсы, сізге де табыстар тілеп қаламыз. Қалибек, мархамат. 2021 жылы ерсіпеген арзуларыңыз 2022-де ерсіпесіз деп тілеп қаламын. 2022 жылы күтілмеген жыл болып келуін тілеп қаламын. Енді сіздерге де көрсетуімізге уақыт ажыратып келгенің үшін де үлкен минеттілік білдіреміз. Сізде де сол жаңа жыл жақсы жаңалықтарға толы болуына, қандай дөрекілігіңізде жаңа үлкен табыстарды алып келуіне тілектес білдіреміз. Әлі сіздерменен қосыласпаймыз, себебі халқымызға өзіңіздің тарауыңызға байланысты болған бір куплет, бір қатар қосық болса да айтып бересіз. Себебі халқымыз бағанадан бері көріп отырды, сіздердің жетістіктеріңіз Банина тарауындағы жастар болғаннан кейін өздері де меніңше ілхамланып отырса әжеп емес. Енді осы жерде айтып өтетініміз, халқымызға кірке атырған жаңа 2022 жылы да үлкен табысларға толы жыл болуына тілектестік білдіреміз. Жоғарыда айтқанымыздай көрсетуімізге ажыратылған уақытта өз жұмағына жетіп бармақта. Біз осы орында бізге осындай әжайып орынды жаратып бергені үшін Шафран ресторанына, телеканалымыз атынан администрациясына жүда үлкен минеттілік білдіріп қаламыз. Хамде, көрсетуіміздің кейінгі салаларында және көріскенше хош, сау, аман бол. Бүгінгі көрсетуге даярлап келген қосығым Қарақалпақта халық қосығы болып Жеті ғасырым намасына. Ау
Bir şak bolu deki sen bolgan bölüm bölüm yıllar kara kalpakta üre koşup kan kıldasıp gaz kongan aydın aydın köller kara kalpakta üre koşup kan kıldasıp gaz kongan aydın aydın köller kara kalpakta. Ұстазымыз Гүлсән апа Дәулетова конечно өте сөзін жаратқан намазы сол атам Нәжмәди Мұхамединовқа тиесілі. Бейғаризел гүл жайнаған бағыңда бүлбүл сайраған жасыл гүлім мақпал дөніп көз құмар қарқыр айналам. Абат ватан туған жер, көз қомарым туған жер, қара қалпақ туған жер. Жан ішінде жаным менің, тамырдағы қаным менің. Намыс шерік ар менің, алтын бесік туған жер, қара қалпақ туған жер. Өзбекістан туған жер.